Ұстаз, біз тиктокер болғымыз келеді, аға. Біз лайықтымыз ба соған? Сендер тиктокер болуға лайықты емессіңдер. Неге біз лайықты емеспіз? Билей аласыңдар ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Ән айта аласыңдар ма? Жоқ, қолымыздан келмейді ондай. Хотя бы пародия жасай аласыңдар ма? Жоқ. А, онда сендер тиктокер болуға лайықтысыңдар. Ойш, бір плагиат көрсетіңдер енді. А, ойбай, плагиат бар бізде. Бар ғой. Я шагаю по столу, как Назарбаев в Астану. Купюры на полу, походка я медведь Балу. Ты даже А, е, қайдан алдыңдар? А, Кепка Алматы деген магазин ғой, ана жақта. А, сен баланың түрі маған ұқсайды екен, ә, аздап. Е, мен балам емессіңдер ма? Е, біртүрлі ұқсаймыз ба, иә, шамалы? Қызықтар. Е, жігіттер, мен де ойнаймын. Тұр онда, ворота. Можно ма? Жоқ. Е. Болса жіберсең, өт. Бля, сен де құтқармаймын, серьезно айтамын, пох. Е, болып тұрасың сен. Е, жоқ, е, бір көтке сыймайды басынан тең. Болып тұрасың, тұрасың. Кетіп қалып тұр. Е, головка спасайды, басында айтқан жоқсыңдар ғой. Көтерші, көтере. Қайтеш, қатты түкіресің ғой сен. Фу. Е, мына жерден тебесің. Е, аяқтың астынан өтіп, басынан тебемін мен. Кімге, саған тиді ма? Ща. Алсыңдар ма, балалар? Бүгінгі сақырыптың табағы, сабақтың тақырыбы. Привет, жан, қалайсың? Жақсы. Жақсы. Сен осы дәрігер емессің ба? Неге? Сені көрсем, барлық ауруымды ұмытып кетемін ғой. Қойшы. Иә, жаным. Жаным, айтайыншы. Айтшы. Сен осы сағыз емессің ба? Неге сағыз? Бір жабыссаң, жабысып қаласың да. Иә. Когда ты рядом со мной, я забываю про все. Мне не нужны я. Назар аудармаймын, қалтам тесік, бірақ мен баймын, бай, бай, бай. Езу тиіп, бірақ ішімде уайым, уайым, уайым. Өзімді қоярға жер таппаймын.